Бизнесті қолдау аясы кеңеюде. Ұлттық банктің мәліметі бойынша биыл елімізде шағын кәсіпкерлік субъектілеріне 4,53 триллион теңге кредит беріліпті. Ал бірінші ақпандағы бұл жағдаймен салыстырар болсақ, көрсеткіш 26,5%-ға немесе 1 триллион теңгеге өскен. Қарыздардың 3,74 триллион теңгесі заңды тұлғаларға, ал жеке тұлғаларға 785,2 миллиард теңге берілді. Несие нұрсұлтандықтарға Алматы мен Шымкент қаласының іскерлеріне көп берілген. Қаржы негізінен сауда және өнеркәсіп саласына бағытталған.